Электр энергиясын өндіруде жағымды жаңалық. Талдықорғандық ғалымдар өсімдіктен қуат алу әдісін ойлап тапты. Өнертапқыштар өз жобасын фитоэлектростанция 1 деп атаған. Мұндай баламалы қуат көзі көптеген мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Жаңалық авторлары өз туындысын жетілдіріп, Экспо 2017 көрмесіне ұсынуды жоспарлап отыр. Өсімдіктің тамыры мен сабақтарында оң және теріс зарядтар болады. Ғалымдар осы зарядтардан алынған энергияны шағын аккумуляторларға жинақтайды. Қазіргі таңда шағын модульден алынған қуат мөлшері өте төмен, шамамен 1,1 милливольт. Болашақта өнертапқыштар одан да үлкенірек кешен құрастыруды жоспарлап отыр. Экспоға ұсыну үшін бізге кәдімгі 2 шаршы квадрат метрде өсіріп өндіреміз деп отырмыз жасап, одан әрине жоқ дегенде 2 вольт тоқ өндіреміз. Яғни күнделікті сіздердің істеп тұрған сотовый телефондарыңыз немесе қалта фонариктер деген сияқты соған қажетті электр энергиясын өндіре аламыз. Шетелде өсімдіктен және топырақтан қуат өндіру тәжірибесі бар, бірақ дәл осындай әдістің еш жерде баламасы жоқ. Аграрлы аймақ Алматы облысы үшін жаңалықтың тиімділігі нақты нәтижелерімен дәлелденсе, жобаны жан-жақты қолдау мәселесі де қарастырылмақшы. Жаңадан бастап атқан адамдарға қолдау әрине қажет. Бізде жалпы гранттар бар, осы ғылымға бөлінген барлық көмек көрсетіледі. Ал ғалымдар болса, инновациялық технологияларды енгізіп, ғылыммен тығыз жұмыс істеу заман талабы деп отыр. Жетісулық өнертапқыштардың тағы бір жаңалығы сейсмикалық белсенділікті анықтайтын биофизикалық қондырғылар кешені. 2014 жылдың 7 айында Алматы облысы аумағында 45 жер сілкінісі орын алса, солардың 43-і осы жабдықтармен анықталған, сәйкестік 98% құрап отыр. Бүгінгі таңда бұл жобанда нақты дәлелдеп, күнделікті тәжірибеге енгізу мәселесі қарастырылуда. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.